Факт игроматор дастуры енді Қаршы шахрада ашылған заргерлік мактабыға етібар қаратады. Дилдор, албатта буның өзіге хас сабаб бар, чүнкі бұ заргерлік мактабы юртымызды бірінші мар ташкіл етілген. Бұ заргерлік мактабы қақыды Шарыф Раупов кенгірақ малыматларын тағдим етеді. Мархамат. Қаршы шахрадағы мана Одина мәжмуасы құдудыда мана Милли Заргерлік Мәктәбі ва Хунармандлар Марказы өз ішіні башлады. Бұ марказымызда бүгінгі күнде мана 20-ге яқын хунармандчылік түрлері бойынша ұсталар фаолиет алып барады ва мана шу ерде өзбек Милли Заргерлік санаты білен шұғылланучы яшларымызды тайырлаймыз. Шагыртларымызге мана шу Заргерлік санатыны сыру асырларын өргетіп, келгісіде өзбек Милли Заргерлік санаты білен шұғылланадыған ұсталарыны халқымызға жеткізіп беріш, іш орынлар яратыш мақсатында мана шу мәктәбіміз тәшкіл етілді. Заргерлік мәктәбі үшін ажыратылған жайымыз, демек, 5 қонадан ібарат ва бітті асасы қона, дарс қона, яғни галерея хам манаш қонады жайлашкен. Өзбекистан құдудыда бірінші болып ашылған заргерлік мәктәбі болып қысабыланады. Манаш заргерлік мәктәбімізді біз қадими ва заманави рухтагі милли тақынчоқларыны таярлашке әрекет қыламыз. Бұйыр амалет қонасы болып, амалет қонамызда мана шогіртларымыз заргерлік фаолияты білан шуғыланып, мана шу ерде тахсил алышады. Оларға мана шу өзбек милли заргерлік санатыны хақиқи услублары, оша қадимдаги қадими мактаблар, төртта мактаб, масалан, Өзбекистан ҳудудида ривожланган бўлса, оша мактаблардаги тақинчоқларини, нусхаларини тайёрлаш услублари ўрғатилади. Амалиётхонамиз ҳам қўшимча 3та хонадан иборат бўлиб, ички хона, яъни бу ерда қуюш хонаси, мана шу ерда металл қуюш, прокатлаш, чўзиш, сим тайёрлаш ишлари бажарилади. Мана бу аспобимиз валсовка бўлиб, мана шу аспобда жувалаш, яъни металлга ишлов бериш, прокатлаш ишлари амалга ошилади. Кейинги хонамизга ўтамиз. Бу хонамиз фойе. Фойеда ҳам қадимий ўзбек миллий заргарлик санатини ривожланиш тарихига оид мана 2-3 миллодий миллоддан аввалги асрларга таалуқли заргарлик ноёб тақинчоқларини расмлари экспозитсиядан жой олган. Бу хонамиз эса савдо дўкони. Мана шу ерда насиб бўлса, мана шогирдларимиз билан бирга тайёрлаган заргарлик буюмларимизни савдоси йўлга қўйилади. Мана бу кўриб турган биномиз, яъни назария хонаси. Бу ерда назарий жиҳатдан таълим берилади. Бу ерда мана internet ishlab turibdi. Televizorlar orqali bugungi kundagi zargarlikda bo'layotgan jarayonlarni bemalol ko'rsatib turishimiz mumkin va mana shu shogirdlarga nazariy bilimlarni beramiz. Galereyamizda qadimda O'zbekiston hududida rivojlangan bo'lgan maktablarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Qoraqalpoq, Xorazm, Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro, Farg'ona, Toshkent yo'nalishida ishlangan noyob zargarlik buyumlarini, nusxalarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda o'sha taqinchoqlarimizni bir-biridan qanaqa farq qilish va qanday uslublardan foydalanib tayyorlanganligini yaxshi anglatish maqsadida mana shu darsxonaga joylashtirishga harakat qildik. Mana shu darsxonani o'zida shogirdlarimiz ham o'zlarini chizmalarini tayyorlashadi, ham mana shu taqinchoqlarini ko'rib, bundan zavq olgan holatda o'zlarini ijodiy ishlariga kirishishadi.